Bugün bizim şovda Voya Dreamer, Voya Armandaushu degenden de sol şovda mağınası türü mini van Alphard'a ұсайды, Alphard'tan әдемі. Мен өзімнің ойым. Kia Carnival'ın аналог версиясы, Titan'ı ұсайды, балоны размеры 20. Сыртқы келбеті осындай. Қазір енді мына тұрған жері өте тар болып тұрған соң, жақсы көрінбей қалуы мүмкін, қараңыздар. Кузов өте әдемі. Қатты биік емес, қатты кішкентай емес. Кроссовер. Минивен деген ғой. И артқа парктрониктер бар. 7 орындық багаж. Қазір электронный. Енді Қытайдың барлық көліктерінің комплектациясы жаман емес. Мынау 2 орындық 3 адам отырады. Енді кішкентай 2 адамға бұл қолмен жатқызылып жиналады. Мына жерде багаж бар, зат чемодандарын салуға болады. Есігі жанына қарай ашылады. Бұл гибрид. Бұның запас ходы 1300 км. Үйде зарядтасаңыз да болады, және де бензинмен де жүре береді. Мына бесключевой доступ. Полный монитор. Үш монитор бар, біреуі водительді, ортасындағы мультимедиа, ар жағы пассажирге арналған. Артқы орындық атаманкі бар. Заводтан бұларда подогрев, абдув, массажбен шығады. Одан кейінгі мына жерде кішкене қалташа бар, телефон қоюға арналған. Тағы да мына жаққа екі адамға подстаканник. Мына жерде телефон қуаттағыш. Одан кейін кішігірім заттарын салып қойсаңыздар болады. Мына жоғарғы жағында мынандай қалташа бар. Бұл жерге алыс жолда планшетті қойып қойсаңыз болады. Көлденең немесе бір жазу жазып кітап оқуға өте ыңғайлы зат. Төбесінде люк, екі люк бар, біреу ашылады, біреу ашылмайды. Дефлекторлар бар төбеде, есікті кнопкамен жабылады. Динамика, дин аудио. Кнопкамен ашшақ болады, егер де машинаның зарядтары отырып қалған жағдайда, мына есікті, мына кнопкамен қолмен тартып ашаламыз. Төбесінің барлығы алькантара, простой мата емес. Одан кейін қосымша мынау жанындағы орындыққа арналған жүргізушіге қосымша кнопкалары бар. Орындық жылжытуға. Алды жағына кесек, қараңыздар. Водитель алдында кім не кетіп баратқанын көре алады. Одан кейінгі 360 камера. Одан кейінгі карта көреді. Енді пассажирге арналған кино көреді. Барлық функция орналады. Android системада. Мына жерде селектор бар, кәдімгі машина сияқты. Скорсқа түседі. Абдув, подогрев, клима контроль. Одан кейін полный ішін бәр подсветка. Есікті водитель өзі ашып жаба алады. Кнопкамен де енді бұның функциясы көп. Одан кейінгі ерекше бір, мына жерге жүргізушінің очкиін салатын орын бар екен. Ол жағын жақсы қарастырыпты. Одан кейін беспроводный телефон зарядқа алай аламыз. Одан кейін мына жерде асты қуыс, осы жерге керек заттарыңызды салып қоя аласыздар. Подстаканник, орта адамнан да үлкен бардачок бар. Бұл да мынау кішкентай мынандай глазок бар екен, камера. Енді оның жұмысын мен білмейді екен. Салон іші өте кең. Отырғанға өте ыңғайлы. Алыс жолға өте жақсы екен. Қазір массаж қосып отырамыз. Массажы өте әдемі массаж екен. Массажға бармай қойсаңыздар болады, көліктеріңізде қалаған уақытыңызда қосып пайдалана аласыздар. Міне қазір
Мына жерде қазір массаж қосылып тұр. Сіздерге қазір көріне ме, көрмей ме білмей тұрмын мен. Өте әдемі, жақсы көлік. Массаждың жағында 3 режимі бар. Жақсы, сау болыңыздар. Келесі жол қанша? Сіздерге осындай жаңа әдемі көліктерді осы каналда салып отыратын боламын.